Бәріңе сәлем, бүгін мен сендерге «Головокружение» фильмі туралы айтамын. Фильм 2009 жылы шыққан. Видеоны көрмей жатып каналға подписаться етуді ұмытпа. Ал егер ұнаса лайк басып, колокольчикті басып қой. Сол кезде бірінші болып көре аласың. Бұл сен үшін аз ғана уақытты алуы мүмкін. Ал маған 100 000 подписчикке бастайтын жол. Бір топ жастар Вильям, Люк және оның қызы Хлоя альпинист достары Брэд пен Кэтриннің шақыруымен тауға мініп тау жолдарымен жүріп өту үшін Хорватияға келеді. Вильям Хлояның бұрынғы жігіті, бірақ Хлоя онымен қайта қосылғысы келеді. Бірақ бұл кезде оның ұяты мазалап жүреді. Ол байқаусызда өзінің пациентінің тамағына медициналық трубка саламын деп өлтіріп алған болатын. Осы құраммен жастар өздерінің көздеген жерлеріне келеді, бірақ ол жер жабық болады. Бірақ бұл Брэдке кедергі болмайды, достарына арқан жіп салып беру үшін ол таулардың үстіне мінеді. Жастар солай еш нәрсеге қарамастан арқан жіппен тау арқылы жүріп арқан көпірге жетеді. Олар бұл көпірден өту керек. Көпірден өту тек тәжірибесі жоқ Люкқа ғана қауіпті болды. Ол биіктен қорқады. Бұл жерге тек қызы үшін ғана келген екен. Сондықтан да Люк көпірде берілген уақыттан ұзақ жүріп келесі бетке әрең жетеді. Сол сәтте оның артында келе жатқан Кэрон келесі бетке жетіп үлгермей көпір үзіліп кетеді. Қыз арқан жіпте ілініп қалып қояды. Брэд қызына жіп лақтырады. Барлығы бірге Кэронды құтқарып алады. Брэд достарына бұл көпір кейін қайтуға жалғыз жол болғандығын айтады. Сондықтан да ол әрі қарай жүре беруді ұсынады. Солай олар асфалы жолмен жоғарыдан түсуді шешеді. Брэд пен Кэрон достарын жартаста қалдырып асфалы жолды алу үшін жоғарға қарай өрмелейді. Олар жоғарға жеткен соң Брэд бұл жердің қауіпті әрі жабық екенін біле тұра келген едім деп айтады. Сол уақытта ол аяғымен қақпанды басып қалады. Қақпанды ашу жастардың қолынан келмейді. Сондықтан да Брэд қызына мен тастап достарымызға көмектес дейді. Қыз кетіп бара жатқанда шөптердің арасынан сыбдырлаған дауысты естиді. Сол кезде Брэдті біреу қақпанымен қоса орманға сүйіріп алып кетеді. Бұл кезде Люктің жібі үзіліп кете жаздайды. Ол солай жартаста ілініп тұрады, бірақ сол сәтте Кэрон жіпті төменге қарай жіберіп достарын тартып алады да бәрі бірге Брэдке қарай барады. Бірақ ол орында жоқ, ол жерде оның қанымен бос қақпан ғана жатады. Жастар бір-бірімен ұрысып жатады, бірақ сонда да кеш батып бара жатқанына қарамастан Брэдті іздеуге шығады. Жолда Хлояға бола Вильям мен Люк керісіп қалады, ал қыздың өзі тағы бір қақпан құдыққа түсіп кетеді. Ол құдық үшкір ағаштарға толы болып шығады. Сол ағаштардың бірі Хлояның қолына кіріп кеткен. Алайда Кэрон оны қайтсе де алып шығады да оның қолын таңып береді. Содан кейін ол бұл қақпандардың бәрін кім жасауы мүмкін деген сұрақ қояды. Менің осы уақытқа дейін YouTube-тағы нәтижелерім. Ақиқат кезет каналы соңғы 365 күнде 6-8 миллион просмотрға 2 миллион 900 мың теңге. Кочевник каналы декабрь айында 1.8 миллион просмотрға 408 мың теңге. Ақиқат кезет 83 мың подписчик. Кочевник бір айда 408 мың теңге. Кино шолу бір айда 20 мың подписчик. Егер де сіз де осындай нәтижеге жеткіңіз келсе, төмендегі WhatsApp нөмірге жазыңыз. Орманда түн батады. Онымен қоймай жаңбыр жауа бастайды. Жастар бір-бірінен адасып қалмас үшін бір-біріне жалғап жіп байлап қояды. Солай Брэдті іздеуді жалғастырады. Жолда келе жатып Кэронға бір белгісіз адам садақ атады, жібін үзіп алып достарының көзінше оны сүйреп алып кетеді. Достарының бірі ол белгісіз адамды фотоға түсіріп үлгереді. Қалған үшеуі жолдарын жалғастырып ормандағы бір үйшікке келеді. Үйшіктің ішіне кірген олар жалаңаш жатқан Брэдті көреді. Ол қансырап достарының көзінше өліп қалады. Сол сәтте Хлоя жылап Вильямды құшақтап алады. Бұны көрген Люк қызғанып қалады. Вильям Брэдтің сумкасындағы жарықтандырғышты алмай кетпеймін деп оның сумкасын іздеп жертөлеге түседі. Ол жерден Вильям өлген аңдар мен қақпандарды және жардағы Антон деген жазуды көреді. Соңында ол сумканы тауып алады, оны алып жатып адамның кесілген басын көреді. Көргенінің бәрін ол Люкқа айтып жатады. Сол сәтте Люк одан жарықтандырғышты алып алады да
оны бір төбі жер төлеге қарай құлатып жібереді. Сөйтіп оның қақпағын жауып тастайды. Солай ол қоян алып үйшіктен шығайын деп жатқанда, Кэрінді арқалаған Антон келіп қалады да, Люкті аямай соққыға алады. Есін жиған Хлоя Люкке көмектесу үшін Антонға бас салады. Бұл сәтті пайдаланып Люк жарықтандырғышты алады да қашып кетеді. Ал қызды үйшіктің иесі талдырып тастайды. Ол қыз Вильяммен кесілген бастардың қасында оянады. Олар пышақтардың даусын естіп тұрады. Кэрін мен Брэдтің шаруасын бітірген Антон Хлояны келіп алып кетеді. Ал Вильям қолын әрең дегенде босатып алады да, жертөледен шығып оны тоқтатпақшы болады. Антон пышағын алып Хлояға баяу жақындап келе жатқанда, аяқ астынан Люк келіп оған тас лақтырып жібереді де, орманға қарай қашып кетеді. Антон оның соңынан қуып кетеді. Бұл сәтте Хлоя босатылып алады да, жертөленің қақпағын ашып Вильямды шығарып алады. Хлоя оған кетпестен бұрын Люкті тауып алуымыз керек дейді. Бұл сәтте Люк орманда қашып жүреді. Ал оның соңына түскен Антон оған садақ атып аяғын жарақаттап тастайды. Ал Люк болса берілмейді де аспалы жолға қарай қаша бастайды. Солай ол жартасқа қарай жетеді. Ал Антон оған жетіп алады да, екеуі қырылысып жатады. Ал Люк бұл сәтте оны жеңіп байқаусызда көне баспалдаққа ілініп қалады. Вильям мен Хлоя оны құтқармақшы болып жатқанда, Вильямның есіне Люктің іс-әрекеті түсіп кетіп оны қолынан жібере салады. Хлояны тыныштандырып жатқан Вильямның басына Антон темір лақтырып жібереді. Хлоя ашуланып Антонға шабуыл жасайды, екеуі қырылысып жатады. Сол сәтте Хлоя оған Антон деп айқайлайды. Ал ол соған алаңдап қалады. Соны пайдаланған қыз оны жарақаттап жібереді де, өлтірейін деп жатқанда есіне пациентін өлтіріп алғаны есіне түсіп, оны өлтірмейді. Антонды сол күйде тастап аспалы жолмен түсіп бара жатады. Бұл кезде жаралы Антон есін жиып пышақпен аспалы жолды үзіп жібереді. Достар, осы секілді қызықты видеоларды көргілеріңіз келсе, каналға жазылып, лайк басып, комментарий қалдырыңыздар. Келесіде кездескенше.